Әкеміз мәңгілікке кеткелі, өткен күндерге жиі көз жүгіртетін болдық. Онымен өткізген қайта оралмас тәтті сәттерді, сағымға айналған сағынышты кездерді еске алып, оңашада мұңға берілеміз. Баяны да, байлауы да жоқ өмірдің қас-қағым сәтте өте шығатынын білмей қалыппыз. Енді міне, ардақты әкеміз біз көрмеген алыс сапарға танып кетті. Әр адам әкесін өзінше еске алады. Бізде солай. Ол алатаудай биік, жүзі жылы жан еді. Түрі келбеті мен ішкі жан дүниесінің үндескендігін оның даусынан, адамдармен емен жарқын араласқанынан көруге болатын еді. Ал табиғаты жұмсақ, жайлы еді. Ешкімге қабағымен де, мінезімен де, келіп кетісімен де салмақ салмайтын. Алтын әкетайым, сенің тілеуің шексіз еді. Сен басқалар сияқты ашық айтпайтынсың. Сенің тілегің істеген ісіңнен, сөйлеген сөзіңнен, елжірей қараған көз қарасыңнан көрінетін. Әттең, қолымыздан келсе, ортамызда әрдайым жүргеніңізді қалар едік. Амал нешік. Адам тек ажалдың алдында ғана дәрменсіз. Өнегемен өрілген өмір жолыңызбен ақ бізге оң бағыт бағдар бере білдіңіз. Сіздің азаматтық болмысыңызды бойымызға қуат етіп келеміз. Нар толғалы бойыңызға жақсы қасиеттерді ғана топтастырып, айналаңызға жарыңызды ғана сыйлай алдыңыз. Бұл өзіңіздің отбасынан көрген тәлім тәрбиеңіздің жемісі. Өйткені әр қадамыңызды, әрбір жетістігіңізді ата-анамның арқасы деп отырушы едіңіз. Марқұм атамыз Дәулетияров Серік пен әжеміз Жұмазия Дәулетқызы ағарту саласында өзіндік қол таңбасы қалған білікті ұстаздар еді. Осы қос саңлақтың дарада дана ілімін бойына жинақтап, ол Досымов атындағы номері 12-ші орта мектепті ойдағыдай аяқтады. Сол өзі туып өскен қаладағы Гурьев педагогикалық институтының еш мүдірмей өтіп, студент атанды. 1980 жылы қолына дипломы тиісімен сол кездегі СПТУ-37 қазіргі кәсіптік техникалық колледжге келіп, ұстаздық қызметіне кірісті. Осы салада бір жылдай еңбек еткен соң, Ембі мұнай геофизика мекемесіне ауысып, инженер маманы болды. Мұнай бағытындағы жұмысын одан әрі дамыту үшін үлкен ізденіс, жан-жақты білім қажет. Ел байлығын игеру жолына бел шеше кіріскен жас маман 1985 жылы Сәтбаев атындағы Қазақ политехникалық институтына түсіп, оны 1989 жылы тәмамдады. Енді міне теорияда, тәжірибеде бар. Білім білігін, өз ісіне адалдығын, көшбасшылық қабілетін көрсете білген майталман қазақ ғылыми зерттеу геологиялық барлау мұнай институтының инженер геофизик маманы, сейсмі партияның басқарушысы болды. Кейін 1992 жылдан бастап мұнайлы өңірде жаңа әлеуеті жоғары Теңізшевройл компаниясы құрылған кезде осы кәсіпорында қарапайым оператор мамандығынан шебер, кеңесші, Теңіз ГПЗ жоспарлау бөлімінің басшысы, Теңіз ГПЗ сыртқы зауытының басқарушысы, Теңізшевройл кәсіпорны жабдықтау бөлімінің менеджер орынбасары. 2014-2019 жылдары Қазақстандық қамту мәселелері жөніндегі бас директордың орынбасарлығына дейін көтерілді. Әрине, мәселе әкеміздің лауазымында емес. Оның осынау компаниямен бірге біте қайнасып, елдің байлығын еселеуге үлес қоса алғандығында. Бүгінде әкеміздей мықты мамандардың арқасында ТШО-ның өндіріс қуаты артып, елдің орасан зор маңдай алды кәсіпорны айналды. Үлкен өндіріс ошағы іске қосылғалы елдің экономикасы жақсарып, халықтың тұрмысы да тіктеліп қалды. Әкеміз Марат Серікұлының осынау ұзақ жылғы еңбегі мұнай-газ министрлігінің құрмет грамотасымен бағаланды. ТШО компаниясынан да көптеген мадақтамалар алып, ұзақ және ерен еңбек үшін медалімен марапатталды. 2020 жылы осы мекемеден зейнетке шықты.
Осындай қызметіне мығым маманның алаңсыз, қамсыз еңбек етуіне берекелі жанұясының да үлесі бар. 1980 жылы анамыз Құлжанова Розамен от ауырған әкеміз отбасының да тірегі, ақылшысы бола білді. 3 ұлы мен бір тал гүліне әкелік тәрбиесін, махаббатын бере білді. Асылбегінің, Әділбегінің, қызы Гүлдараның үйлі болғанын көз көріп, көңілі толды. Ендігі үміті кенжесі Дәулетбекте еді. Ол арманының да осы күзде орындалатынын естіп, көре алмаса да батасын беріп кетті қайран әке. Бүгінде Аллаға шүкір, Санжар, Санжана, Ариана, Таир, Алияр, Іңкар, Мадияр, Мейірхан, Далида есімді немере жиендері өсіп келеді. Балажан әке осы жүгірмектерін өте қатты жақсы көрді. Өмірінің мәні мен мазмұнын осы еркетайлар деп ұқты. Әкеміз көзі тірісінде туған туыспен жиі араласып тұрды. Іні қарындастарына қолынан келген көмегін беріп, ағалық қамқорлығын аямайтын. Сіздің құдаларыңызға деген ыстығы ықыласыңыздың өзі бір төбе еді. Міне, барынша жамағат ағайын отбасың, сізді жыл бойы іздеп келеміз. Қайтпас жолыңды санамыз, білсе де шындықты мойындағымыз келмейді. Келмеске кеттің, жандың да сөндің жұлдыздай. Сұмажал сені сырқаттан қойды тұрғызбай. Қағалмай қанат, кеттің ғой шіркін арманда. Жан жарың қалды, айдында жалғыз аққудай. Әттең ай жүрушең тербеп жаныңмен, татқызды тағдыр қайғының кермек дәмінен. Әке боп сыйлы, мейірімді болдың ұрпаққа, жоқтығың сенің ұл қызға қиын бәрінен. Атырау жері аштырды өмір есігін, төсінде соның тербелді сенің бесігің. Бақытқа бөлеп балдырған бала шағыңды, жалғасы болдың дәулетияр ұлы серіктің. Өргенде өстің, арманға жеттің жасыңда. Асыл жар, роза, бақ болды қонған басыңа. Жанұя құрып, үбірлі болдың шүбірлі, ұл мен қыз келді, әкелеп сенің қасыңа. Қарындас інің, қамқоршы аға деп жүрген, соларға сенен тәрбие тәлім көп келген. Олармен бірге нағашы бажа балдыздар сағынып сені, көз жасы көл боп төгілген. Бейіктер әлі Асылбек, Әділ, Дәулетбек, атыңды сенің қырандай асқар тау етпек. Гүлдара қызың Данияр күйеу балаң да фәниде жалған өзің арнап өтпек. Досыңа адал, дұшпанға әділ жан едің, сондықтан сені құрметтеп еді өз елің. Еңбек қор болып, септігің тиді ұлтыңа, тіл табысып маманымен шетелдің. Бет күстар едің, берішке болып жең жалғар, алыстап кетті бірақ та сенен кең жалған. Қадірің биік алтындай едің еліңе, құрметтеп жүрер дұғамен жандар сағынған. Маратты жоқтап құдалар түсті сан күйге, тумаға досқа ауыртып терең салды ине. Қабыл қыл Аллам, қабыл қыл бүгін дұғамды, нұрмен қабір әлдиле мәңгі, әлдиле. Жан әке, әзірге 1 жыл, сізді сағынып жүргенімізге 1 жыл. Одан кейін қанша күн, қанша ай, қанша жыл. Оны қазір өзімізде білмейміз. Бар білетініміз, барлық уақытта мынау жарық дүниені көріп тұратын барлық күнде сізді сағынып өтетініміз. Жаныңыз пейіште жалғысын, асыл әке.